Баршаңызға қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен кез келген дәріханадан 200 бен 300 теңге аралығында сатып алуға болатын Меновазиннің пайдалы және тиімді жағымен бөлісетін боламын. Басыңыз ауырған жағдайда Меновазинді екі самайыңызға жағып қойсаңыз, басыңыздың ауырғаны бірден басылады. Ұшық шығып, мазаңызды алса, Меновазинді жылы күйінде ұшық шыққан жерге басып қойыңыз. Күніне 1-2 рет қайталасаңыз, ұшықтың орны да қалмайды. Остеохондроз ауруларында Меновазиннің пайдасы өте көп, яғни белі ауырып, арқа сүйектері ауырған жағдайда Меновазинді жағып қойсаңыз, көмегі бірден әсер етеді. Тамақ бездері ісініп, ангина болған жағдайда Меновазиннен компресс жасаңыз, яғни жылы күйінде Меновазинді тамағыңызға жағып, жылы орап қойыңыз, міндетті түрде көмектеседі. Буындарыңыз ауырып, қақсаған жағдайда Меновазинді күнделікті жатар алдында жағып, жылы орап, таңға дейін қалдырыңыз. Емдік уақыты 10 күн, нәтижесі 2-3 күнде байқалады.